Армысыздар, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін скайп арқылы тікелей байланысқа Іле ауданының санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқарма басшысының орынбасары Бағила Жүніс қызымен сөйлесеміз. Қалыңыз қалай? Мені жақсы естіп тұрсыз ба? Сәлеметсіз бе? Жақсы естіліп тұр. Жақсы. Ендеше сұхбатымызды бастайық. Жалпы аудандағы қазіргі ахуал қалай? Пандемия біраз әбігерге салғаны рас қой. Нендей шаралар атқарылып жатыр? Ауданда ағымды жылдың наурыз айынан бастап, бүгінгі 3-ші қарашаға ұтылға деген 382 жағдай тіркеліп отыр. Оның ішінде 231 ауырлы белгілері жоқ, 151 белгілері бар жағдайлар. Енді қазан айында 10 жағдай тіркелді, қарашаның 3 күнде 2 жағдай тіркелуде. Аудан бойынша 2-ші толқынға дайындық барысында 3 жоспар жасалды. Аудан бойынша қазіргі таңда барлық медициналық мекемелер тексерілді, дайындығы, дәрі-дәрмектерін, құрал-жабдықтары бойынша. Сонымен қатар жоспар бойынша 381 төсек орын жоспарларында ашылуы. Сонымен қатар аудандық орталық ауруханасында ПТР тест лаборатория ашылды. Оның қуаты 500-ден 1000 сынамаға дейін тексеруге болады. Сонымен қатар аудандық орталық ауруханада кислород жабдық станция ашылды, 50 кубтық. Сонымен қатар ауданда 11 топ құрылды. Мобильдік топ құрамыменен нысандар тексерілуде. Сонымен қатар ауданда 76 дәріханалар бар. Дәріханалар дәрі-дәрмектер сату бойынша тексеру жүргізілді. Қазіргі таңда екі айды қоры бар дәрілер жеткілікті. Енді атап айтсақ, ауданда 20331 адамға тест өткізілді. Оның ішінде 302 жағдайда оң нәтиже берілді. Осындай жұмыс атқарылды. Жақсы, сіз жаңа айтып жатырсыз ғой, 76 дәріхана бар деп, иә? Дұрыс естідім бе? Иә. Барлық дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етілген. Тұрақты ма бағалары дәрі-дәрмектің? Қазіргі бетперде бағасы қанша жалпы? Қазіргі бетперденің бағалары 50-60 теңгеден. 60 теңгеден жоғары ол фильтрі бар және көмірі бар бетперделер. Абылайша 50-60 теңгеден тұрақты сатылып жатыр. Жақсы, біз аудан емес, мына Талдықорған қаласының өзінде дәріханалардан осындай бір жағдайды кезде жаңағы парацетамолымыз бар, антигриппиніміз бар, аспириніміз бар, таба алмай жататын жағдайлар болады. Сіздерде қалай? Біздерде қазіргі таңда бәрі дәрі-дәрмек бар. Өйткені өзіміз де барып аралаймыз, өзіміз үйге де аламыз, жаңа аспирині бар, парацетамолы бар. Қазіргі таңда аспирин де, парацетамол да жеткілікті. Ауырған жағдайда, мысалға енді, ауырған жағдайда жедел жәрдемдердің жетуі қалай сіздерде? Шалғай ауылдарға деген сияқты? Шалғай ауылдарға бізде 26 бригадамыз бар. Кеше өзіңіз естідіңіз, теледидарда айтты, Іле ауданы 10 жаңа жедел жәрдем машине табысталды. Сонымен қатар ауданда ең үлкен Шалғы ауылы, 70 шақырым, ол Ақши ауылы. Сол жерге жаңағы бар жедел жәрдем машиналар жеткізілді. Жақсы, жұқпалы аурухана, жаңағы аурулар ауруханасы бар ма сіздерде? Құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген бе? Енді бірінші толқында жаңағы естіп жатырсыз ба? Естіп жатырмын. Қазіргі таңда бізде жұқпалы ауру екінші деңгейде деп аталады. Іле аудандық орталық ауруханада 50 төсекке ашылды. Бірақ ол жерде тек қана ковидке ұқсас науқастар жатқызылады. Оның ішінде пневмониясы да бар. Жеті респираторлық инфекция, грипп, күдікті гриппке сондай науқастар жатқызылады. Егер ПЦР тест оң нәтиже берген жағдайда айтқан науқастар Еңбекші Қазақ Қарасай инфекциялық жұқпа ауруға жеткізіледі.
Сонымен қатар мен жоғарда айтып кеттім ғой, 382 төсек орын дайындалуда деп. Өйткені аурулар көп бұл жағдайда, жаңағы провизорлық стационар ашылады, сол жерде күдікті науқастар сол жерге жатқызылады. Жақсы, сіздерде ПТР тестті енді кім тапсырады? Өз сіздер әлде... Қазіргі таңда ПТР тестке, значит, жедел жәрдем ауру науқастар. Содан кейін порталға жатқызылатын аурулар, сонымен қатар эпидемиолог жағдаймен, мысалы, қарым-қатынаста ауру белгілері бар адамдар, ауру белгілері жоқ адамдармен қарым-қатынаста болған адамдар, значит, тексеріледі. Сонымен қатар жүкті әйелдер, осындай науқастар бас дәрігердің қаулысы бойынша тексерілуде қазіргі таңда. Симптомсыз түрлері де... Бүгінгі күні 2331 адам тексерілді. 2331? 20331 адам. Аха, нешеуінен осындай бір не шықты? 382. 382-сінен шықты. Олар жатқызылды ма енді? 382 адамдар бәрі жатқызылғанда белгілері жоқ. Олар үйді емделеді ғой. 231 бізде белгілері жоқ аурулар. Олар үйінде... Үй жағдайында ем қабылдай ма сонда? Үй жағында ем қабылдайды. Ол қаулы бойынша рұқсат етілген. 151-і барлығы жұқпалы ауруханада ем алды. Қазіргі таңда бізде тек қана ауруханада жатқан адамдар, именно жұқпалы ауруханада, бесеу ғана. Бесеу ғана жатыр сіздерде, иә? Да, қазіргі таңда уже барлығы емделіп шықты. Жақсы, мына өкпені жаңа жасанды желдету аппараттары жеткізілді ме? Бар ма сіздердің қазір мына бес ауру емделіп жатқан кісілерге қалай сіздер ықпал етіп жатырсыздар? Емделіп шығуына қаншалықты ықпал етіп жатырсыздар? Бес, жаңағы мен бес науқас айтқан, олар инфекциялық жұқпалы ауруханада жатыр ғой, еңбекшіқазақ қарасағында. Бірақ бізде именно өкпеге бейбіл аппараттар бізде жеткілікті. Қазіргі таңда 27-і бар аудан бойынша. Сонымен қатар пульси оксиметр деп аталады ғой. 227 пульси оксиметр бар. Қазіргі таңда барлығы біздің ауруханаларда жеткілікті құрал жабдықталды. Қамтамасыз етілген, иә? Қамтамасыз етілген. Өйткені дайындық жүргізілді ғой, екінші толқынға. Аха, дұрыс. Яғни, екінші толқынға сақадай саймыз. Солай айтуға келеді? Дайын деп айталамыз. Жақсы. Ал енді мектептерге көшейік, жалпы мектептер қалай жұмыс жасап жатыр қазір? Себебі екінші толқын балаларға көбірек жаңағы қауіптірек деп естейміз ғой көп жағдайда. Кезекші сыныптар мектепте оқып жатыр ма? Бізде қазір кезекші сыныптар мектептерде оқып жатыр. Атап айтсақ, ауданда 53 мектеп қадағалауда, оның ішінде 5 мектеп жеке меншік. 8 мектепте бізде кезекші сынып ашылды, 61. 782 бала оқиды, ол мемлекеттік мектептерде. Сонымен қатар 5 жеке меншік мектептерде штаттық режимде оқылуда, барлығы 46 класс 579 бала оқиды. Осы күнге дейін, сентябрден басталды, 42 оқу жылы басталған кейін әлі бірде бір жағдай тіркелмеді аудан бойынша. Оқушылардан тіркелмеді? Иә, тіркелмеді әлі. Сыныптарда сақтық шаралары қалай жасалып жатыр? Қанша оқушыдан оқиды? Мобильдік топпенен бәріміз тексердік. Мобильдік топпен тексеріп, тексеру барысында кемшіліктер анықталмады. Жаңағы мемлекеттік мектептерді бәрін тексерді. Жеке меншік мектептерді біз бәріміз тексеруді жүргізілуде, онда да кемшіліктер әлі анықталған жоқ. Жақсы, түсінікті. Балабақшаға шектеу қойылды ма? Әлде балабақша бізде шектеу саны 15 адамға дейінгі кезекші топтар қоспағанда жұмысы тоқтатылды, бірақ қазіргі таңда бізде 164 мектепке дейін ұйым бар. Соның ішінде қазіргі таңда 94-ті кезекші топпен жұмыс жасауда,
ол 57% құрайды. Барлығы 263 топ ашылды, оның ішінде 3193 бала қатысады. Қазіргі таңда кезекші топтарда бізде коронавирус жұқпа ауру тіркелген жоқ. Жақсы. Енді орта және шағын кәсіпкерлікке бет бұрайықшы. Оларда қандай жаңалық болып жатыр? Ол жалпы қаулы бойынша қандай шектеулер енгізілді ол кісілерге? Кімдер жұмыс жасап жатыр? Кімдер жұмысын тоқтатты? Қазіргі таңда бізде аудан аумағында 30 орыннан жоғары қоғамдық тамақтану объектілері тоқталды. Сонымен қатар саны 15 адамға дейінгі кезекші топтардан қоспағанда балабақшалар тоқтатылды. Сондай-ақ барлық ойын сауық объектілер, бильярд, компьютер клубтар, значит, батуттар, сондайлар бәрі бассейндер тоқтатылды. Сонымен қатар кәсіпкерлерге техник қызмет көрсету стационарларда автожуу, дөңгелек ауыстыру сондай нысандағы жұмыс уақыттары 18:00-ге дейін, то есть сағат 6-ға дейін кешке дейін шектеу қойылды. Сонымен қатар сауда орталықтары 30%-дан аспаған жағдайда толықтыру 10-нан 21-ге дейін жұмыс уақыты, қоғамдық тамақтану объектілері 30-дан аспайтын отыратын орындары 9-дан 22-ге дейін жұмыс уақыттарымен рұқсат етілген. Сонымен қатар демалыс және мереке күндері, значит, алаңы 2000-нан астам сауда ойындық орталықтары, сауда үйлері, оның ішінде тек қана азық түлік дүкендері мен дәріханалар жұмыс жасайды. Сонымен қатар бізде облыс бойынша қоғамдық там именно демалыс және мереке күндері. Сонымен қатар жабық базарлар деп аталамыз ғой, критерийге жабық базарлар. Азық-түлік емес. Осында шектеу қойылған. Жақсы. Жаңа сөз барысында айтып өттіңіз, өзіңіз мобильді топтар құрылды деп жатырсыз ғой. Енді қазір жиын терін науқаны ғой. Егін алқабындағы диқандар сақтық шараларын қалай жүргізіп жатыр? Оларды қадағалайсыздар ма? Рейд жүргізесіздер ме? 11 мобильді топ құрылды. Оның ішінде 10 ауылдық және кенттік округтерде, сонымен қатар бір аудандық топ, то есть аудандық топта аудандық басшылар құрамына кіреді. Күнделікті жұмыс жүргізіледі. Атап айтсақ, барлығы осы карантин уақытында 2110 нысан тексерілді. 290 нысанда кемшіліктер анықталған, қолғапсыз, бетперде тақпайды, арақ қашықтық сақталмайды. Сондай карантиндік кемшіліктер анықталған. Барлықтан ескерту жасалды. Сонымен қатар 40 әкімшілік құқық бұзушылық фактілер бойынша 40 хаттама толтырылды. 14 миллионнан астам айыппұл салынды. Қысқартылып, қазіргі таңда 50% жеті күннен төлесе, жеті күнге дейін 50% ғана төленеді. Сол себептен қазіргі таңда 7 миллионнан астам айыппұл төленді. Жақсы. Мемлекеттік мекемелердің қызметкерлерінің жаңа 50-50 жұмыс тәртібін қалай қадағалап жатырсыздар? Қысқартылғандар бар ма? Алматы облыс дәрігерінің қаулысы бойынша 30-шы қаулысы 28-ші қазанда шыққан. Бізде 60% жұмыскерлер дистанционды форматқа жұмыс жасауға жіберілуі тиіс. Бізді мобильді топпен мемлекеттік мекемелер тексерілді. Штат бізде осы қаулыда штатты 30-дан асса ғана жұмысшылар дистанциондық форматқа жұмысқа жіберіледі. Бізде аудандық мекемелер, мемлекеттік мекемелер тексергенде 50-30%-дан астам жұмысшылар жоқтығы анықталды. Сол себептен аудан бойынша мемлекеттік мекемелер дистанциондық мекемеге көшкен жоқ. Бірақ та үлкен кәсіпорындар, мысалы Филипп Моррис Қазақстан, GTI Қазақстан деген бізде нысандар бар, көп. Сол жерде именно офис жұмысшылары
60%-ға дейін дистанционды форматқа ауысты. Жақсы, енді мынаны айтып өтіңізші, Бағила Жүнісқызы. Жаз мезгілінде халық арасында Қытайдан келген дәрілер таратылды. Олын жайлы естуіңіз бар ма? Жалпы арнайы қаулыда жазылмаған құрамы белгісіз дәрілердің халыққа таратылуын қалай түсіндіресіз? Еле ауданда вот мен жұмыс жасап отырмыз ғой енді. Бәріміз бірге мобильді топпен жүреміз. Халық арасында бізде Қытай дәрі таратылды деген фактілер вообще естеме, өзімді естеген жоқ. Сіздерде тіркелмеді ме? Тағы айтыңызшы. Сіздің ауданда ондай жағдай тіркелген жоқ па? Да, ондай тіркелген жоқ. Ондай жағдай тіркелген жоқ. Сол себептен ол туралы айта алмаймын ештеме. Атап айтсақ, ауданда 41 дәріге, именно ауруханаларда 41 мобильді топ құрылған. Сол топтар дәрі-дәрмек, және үйде жатқан науқастарды, 65 жастан асқан адамдарды, жағдайлары значит нашар адамдарды үйде қабылдайды. Сол топ, мобильді топ 41. Сол кезде олар дәрі-дәрмекті өздері апарып таратады. Қандай дәрілер? Парацетамол бар, аспирин бар. Если антибиотик керек уақыты дәрігер назначать етсе, антибиотикті бәрін беріп жатыр қазіргі таңда біздің медициналық ұйымдар. Өйткені қазіргі таңда мемлекеттік саласынан дәрі-дәрмекті бәрі жеткізілді ауруханаларда. Иә. Жақсы, түсінікті. Енді екінші толқында вирустың әсері балалардан көбірек байқалды. Өзіңіз бірінші толқынға қарағанда симптомдар басқаша болады деген болжамдар бар. Сіз осыны қалай түсіндіре аласыз? Қандай симптомдар белгілерін айта аласыз? Мен өзім ауданымды айтып кетейін. Вот 12 науқас біз қазан, қараша айында қазіргі таңда 12 науқас тіркеліп отыр, тіркелді ауданда. Бесеуінде ғана клиникалық белгілері, жетеуінде клиникалары жоқ. И клиникалары барлығы бірінші толқындай болып тұрды. Дене қызуы, жөтел, значит, кеуде қуысын ауыру, тамақтың, значит, тамақтың ауыруы, солар бәрі соған сәйкес келетті. Бірақ өзім басқа белгілері жоқ. Вот қаншама біз 12 ошақты тексердік қой. 12 ошақта осындай белгілері, бесеуінде белгілері тек қана осы белгілері болды. Басқа белгілері бола ма, болмай ма дегенге енді өзіміз теледидар қарап отырмыз, радиода естеміз. Осындай болады деп айтылуда, бірақ аудан бойынша біз ондай белгілері, басқа белгілері байқалмады дейсіз ғой енді. Байқалмадық та тіркелмеді. Бірақ балалар көбірек ауырады деп айтып отыр ғой. Бізде 12 науқастан тек қана 3 бала ауырды. Үйде 3 бала болғанда біреуі, значит, 1 жасқа дейін кейін, олар Түркібас ауданынан келген, Түркістан облысынан 3 бала бізде ауырғаны Алматы қаласында 20-ші мектепте оқиды дистанционды форматында. Сол себептен бала көбірек байқалады деп айтылады. Себебі өзім былай ойлаймын, маман ретінде бізден балалар енді мектепке барған жоқ көбісі, бала бақшаларда жоқ. Енді қазіргі анау межведомственный комиссия отырысында айтты ғой, 2-90 штаттық режимде оқылады деп балалар. Иә, сол жағы қалай болады екен? Сол кезде балалар көп жиналғанда, конечно, әрине балалардың саны ауруға көп болу мүмкін. Өйткені біздің мектептер, мемлекеттік мектептерді білесіз ғой, көп бала саны оқиды. Екі есе проект мүшінес жобадан асады. Сол себептен біздің министрді айтып кетті, комитеттің басшыларды айтып отыр ғой, мектеп ашылса, мысалы, барлығы сыныптар, класстар, онда, конечно, ұшығып кетеді жағдай. Енді бірақ 2-ші 90-да комиссия ретінде 1-ші 5-ші сыныпқана рұқсат беріледі. Сонда ғана балалар көп ауырмайды деп сенемін мен. Енді қараңыз,
мынандай естіп жатамыз көп жағдайда. 5-ші сыныпқа дейінгі, 2-90-да 5-ші сыныпқа дейінгі оқушылар мектепке барып келіп оқитын болады. Одан жоғары ары қарай оқушылар үйден оқи береді қашықтықтан деп. Сол қаншалықты рас, әлде 100% барлық оқушы, барлық сыныптар баратын бола ма мектепке? Жоқ, барлығы бармайды. Айтып отырмын ғой, комиссияның шешімі бойынша 1-5 класс мемлекеттік мектептерде международный деп айтады ғой, халықаралық да, мектептер 1-7 сыныпқа дейін оқуға рұқсат етіледі. Осылай жоспарлануда. Денсаулық сақтау министрлігі бойынша, ақпараты бойынша. Аха. Енді жақсы, егер оқушылар солай мектепке бара бастайды деп жатырмыз, 2-90-дан бастап. Сақтық шараларын қалай сақтайтын боласыздар мектептегі, сыныптағыны айтыңызшы? 1-5 класс оқитын болса, ол 100% көп баланың саны көп болмайды ғой. Мысалы, барлығы мектеп балалар саны, мысалы, 2000 болса, 1-5 класс 1000 бала оқиды, мысалы. Ол кезде класс комплект бойынша класстың ішінде бар отырады, класс кабинет система жоқ болады, сол класта 40 минут сайын оқып, үзіліске шығып, санитарлық талаптарда жазылған қандай санитарлық карантинді шектеу сақтауы керек екен. Сол шектеулерді бәрін сақтап отса, мен ойлаймын, мектептерде ауру тіркелмейді деп. Қазіргі таңда өзіміз айтып отырмын ғой мен, қазіргі жаңағы 26 сынып ашылды ғой бізде. Сөзде әлі бүгінгі күнге дейін, мысалы, бір ауру әлі тіркелген жоқ. Ол өйткені мектеп директорын, жаңағы класс жетекшілерін жұмыстары ғой, карантинді сақтау, дұрыс сақтап отырған деген сөз. Оны сақтамаса, мысалы, мектеп оқушыларының арасында ауыр саны көбірек болатын еді. Бағила Жүнісқызы, рахмет бүгінгі ақпарат беріп өткеніңізге. Бүгін бізде эфирде болған санитариялық эпидемиологиялық бақылау басқарма басшысының орынбасары Бағила Жүнісқызы. Келесі эфирде кездескенше аман сау болыңыздар.